кейбір адамдар өздерінің қаражаты жетпесе де компанияның басшыларымен келісіп алып, умраға барады екен де, қарызға барады екен. Барып келіп үйіне келгеннен кейін, яғни сол 10 күн бойы өзі рахаттанып, сол жерде қағбаның алдында құлшылығын істеп, пайғамбарымыздың қабірінде тұрып, қанша салауат айтып, зікір айтып, қанша намаздарға, қанша жаназа намаздарға, қанша сол жерде тауаптарда, қанша құлшылықтарды көп-көп істеп келеді да. Яғни бір сөзбен айтқан уақытта, ол адамымыз, біздің рухымыз рахат табатын жерде ол. Ең жердің бетіндегі ең қасиетті болған жерге барып тұрып, өзіміздің яғни сол жерден бір жүрегімізге жақсы қасиет жинап келеміз деп тұрып, келгеннен кейін өзіміздің қасиетімізден айырылып қалатыр екенбіз де біз. Қараңыз, Алла сақтасын, ол қандай қасиеттен айырылып қалу? Яғни Алла тағалаға уәде беру. Барып келгеннен кейін мен қарызымды қайтарамын деп көп адамдар осы көпшілігін Аллаху әлем қанша адам екен, бірақ сондай қарызын қайтармай жүрген адамдар бар екен. Сол үшін құрметті момын мұсылмандар, біз ондай болмайық. Біз өзіміздің мұсылмандығымызды дәлелдейік. Немен? Сөзге тұрумен. Яғни кәлима шахадатымызды айтып, намазымызды оқығаннан кейін біздің жүрегімізде, біздің бойымызда жақсы қасиеттер болсын. Жақсы қасиет немен болады? Сол біреуден егер қарыз болатын болсақ, қарызымызды ертерек беріп құтыламын дейтін болсақ, Алла тағала иншалла соны бізге жеткізіп қояды. Сол үшін иншалла құрметті момын мұсылмандар, қарызға батпайық, қарызға кіріп кетпейік, қарыз болсақ қарызымызды иншалла орынды қайтарайық. Мейлі бұл умрада болсын, басқа нәрседе болсын, кез келген мәселеде біреуден қарыз алатын болсақ, қарызымызды ертерек бірінші қайтаруға біз ниеттеніп тұрайық. Егер шынымен біз біреуден қарыз алатын болсақ, қарызымды бірінші орынға қарызымызды қоямыз дейтін болсақ, онда біз не қыламыз? Сол қарызды қайтарамыз. Егер кімде кімнің қарызы болатын болса, қарызын құтылып алсын да, иншалла содан кейін умра қажылыққа, басқа амалдарын иншалла істей берсе жақсы болады.